тамыз кем жайғасты, таңыз болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Қазбек Әбдіманап. Бір сөзбен айтқанда интернет-маркетолог. Қош келіпсіз. Қош келдік. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім жақсы, шүкір. Бүгінгі таңда ауру сырқаудан амансыз ба? Ауырып тұрдық қой. Ауырып тұрдыңыз, иә? Бір ауырып тұрдық. Біздің бүгін студиямызға келгеніңіз, яғни жағдайыңыз жақсы, тәуір болды деген ойдамыз, иә? Сауығып кеттіңіз. Аллаға шүкір. Тіпті жағдайыңыз жақсы болып, бұған дейін атқарған жұмыстарыңызды толыққанды жүзеге асыруыңызға тілектеспіз. Рахмет көп. Ол қандай жұмыстар дейсіз ғой? Ол енді біз сізбен таныспыз, сіңізбен таныспыз, жұмысыңызбен таныспыз. Жұмысыңыздың дені жеке өзіңіздің кәсіптеріңіз бар, иә? Және сонымен қатар осы бүгінгі таңда бізге жаңа мамандық болып еніп жатқан интернет-маркетолог саласында. Сізді интернет-маркетолог деп таниды дені. Енді біздің тұрғындарға жалпы адамдарға айтып түсіндірсек, былай барлығымыз білеміз, түсінеміз, интернет-маркетолог бұл енді бір ғаламтормен байланысты жұмыс түрі. Бүгінде тағы бір мәселе бар. Бүгінде интернет-маркетологты меңгерген адам ақшаны қырып табады деген де сөз бар. Айтып беріңізші, бұл қандай жұмыс? Бұл саланың негізгі атқаратын міндеті қандай? Не кіреді? Нені қандай нәрсені білу керек деген сияқты? Бастай? Жақсы. Жалпы интернет-маркетинг мына нәрседен бастасақ та, интернет келгелі жалпы пайда болғалы бері, ол жерде көптеген бір инструменттер пайда болды. Өзі мысалға кәсіпті жүйелеуге байланысты IT-технологиялар, мына айталық біздің қазіргі такси шақырсақ та телеприложениемен шақырамыз деген сияқты нәрсе. Интернет дамыған сайын оның ішінде ішкі бөліктер дамып кете берді. И осыларға қосылып тағы маркетинг деген ұғым негізі бұрыннан бар еді. Просто осы маркетинг ұғымына, сөзіне интермаркетинг деген жалғанды. Демек, интернеттің ішіндегі, жалпы халыққа түсінікті болу үшін, интернеттің ішіндегі маркетингке байланысты іс-әрекеттер, яғни процестердің барлығы жиынтығы интернет-маркетинг деп аталады негізінен. Мәселен, бір ғана мысал, Инстаграм көп адам қолданады. Енді соңғы деректер бойынша Қазақстанда 10 миллион адам әлеуметтік желі қолданады. Жалпы Инстаграм, Фейсбукта. Осы жерде біз міндетті түрде жарнаманы көріп өтеміз, да? Бізге жазылмасақ та, әйтеуір реклама деген бір белгілі бір сөздер арқылы бізге шығып жатады. Видео форматта, фото форматта. Міне осының өзі бір интернет-маркетингтің құрамдас бір бөлігі. Таргетинг деген жарнама деп айтады жалпы. Яғни интернетте сіз мәселен Google-ға кірдіңіз, тағы реклама шықты. Мысалға жаңа айтып жатыр ғой қазір, YouTube-тан біз әлем бойынша 3-ші орында екенбіз Қазақстан. YouTube-ты көріп отқан кезде де міндетті түрде бір реклама шығады. Бұл да сол интернет-маркетингке қатысты нәрселер, да? Яғни бір жағынан шын мәнінде жаңа мамандық. Мұны игергендер енді жаңа айтып жатсыз ғой, енді көп ақша табады деген нәрсе сияқты. Егер мен ойлаймын, енді жалпы Қазақстанда кез келген істі жоғары деңгейде біле алатын болса, онда жақсы ақша табуға болады. Кез келген істе? Иә, кез келген істе міндетті түрде, тек қана интермаркетинг емес. А бірақ енді интермаркетинг жаңа мамандық болғаннан кейін бұл жерде алғаш кезде конкуренция көп болмады. Бәсекелестер. Бірақ енді уақыт өте келе бәсекелестер көбейіп жатыр, енді саннан сапаға қарай өтсе тіптен жақсы болады. Я нақтылай түссек, сіздің негізгі жұмысыңыз осы әлеуметтік желі бойынша интернет маркетинг. Маркетинг саласында, иә? Енді нақтылап беріңізші, не істейсіз мысалға? Яғни жарнама жасаушы маман ретінде білеміз ба мысалға осы саланың адамдарын? Жоқ әлде сол бір әлеуетте аудиторияны жалпы сол егер сіз бір компанияға көп жұмысқа кіретін болсаңыз, сол компанияның деңгейін көтеруге атсалысатын маман ба? Жалпы мына нәрсені түсініп алайық. Маркетинг жалпы не үшін керек, иә? Маркетинг немесе не үшін қалыптасты? Неге маркетинг деген ұғым бар? Кез келген адам көп жүретін жерде міндетті түрде маркетинг қолданылады, иә? Мәселен, көшенің ең үлкен көшелерде билбордтар ілініп тұрады деген сияқты нәрсе, баннерлермен ше. Олардың өзінің бағасы соғұрлым жоғарылап кете береді. Яғни адамдарға сен қаншалықты әсер ете алатын дүниелердің көбісіне маркетинг жүреді. Енді бағана айтып өттік, иә, 10 миллионға жуық адам Қазақстанда әлеуметтік желі қолданады. Демек бұл жерде де маркетингтің орнауы заңдылық. Енді біз не істейміз, және адамдарға қалай әсер етеміз? Бізде қазір кезде 10-нан аса компаниялар бар. Оның ішінде Клем бар, иә, Люстра бар. Яғни адамдардың тұтынатын заттары, немесе бізде кондитерлік өнімдерді сататын және кондитерлік өнімдерден курс өткізетін мамандар бар. Одан кейінгі тіл үйрену бағытындағы орталықтар бар, яғни мектептер. Және тағы архитектуралық проекторлар бар, жалпы есік шығаратын завод бар, иә. Осы секілді ірілі ұсақты компаниялар жетеді бізде. Бізде жалпы команда бойынша жұмыс жасаймыз. Енді біз ол компанияларға қандай қызмет көрсетеміз? Бірінші, әлеуметтік желіде олардың брендін қалыптастырамыз. Яғни адамдар
Мәселен, сол компанияның жақсы жақтарын, немесе ол компанияның басқа бір компания ерекшелігін бірден түсініп алу керек. Түсініп алу керек. Мәселен, білесіз ба, логотип, слоган деген сөздер бар, иә? Мысалға, Каспи кезеттің слоганы бар, иә? Сіз үшін тағы не істей аламыз? Адамдардың бәрі ол сөзді біледі. Басында Каспи кезет осы нәрсені күші жарнамалады. Мысалға, осы банктердің ішінде, мен ойлаймын, екінші деңгейлі банктердің ішінде Каспи.кз интермаркетингтен алда болуының себебі ол маркетингті жақсы қолдана алуында. Басқа, мысалға, жақсы-жақсы деңгейдегі банктер енден соған қосылып жатыр да, бірақ ол кісілердің басшылар бірден кіріп кетті, адамдар бірден біледі. Мәселен, Билайн, жарқын жақта өмір сүр, бәрі біледі, ауылдағы адамдар да біледі. Осы нәрсені біздің санамызға сіңірді. Неге? Өйткені осындай сөздер арқылы оның басқалардан артықшылығын білдірді. Айта аласыз ба басқа бір компаниялардың осындай бір жақсы деңгейдегі нәрселерді? Жоқ, айта алмаймыз. А осылар біздің санамызға әсер етті. Қалай әсер етті? Видеолар арқылы әсер етті, белгілі бір фотолар арқылы әсер етті, немесе бір танымал адамдармен жұмыс жасау арқылы әсер етті. Мысалға, біз қазір енді келіп отырмыз, бренд амбассадор деген сөздер келіп жатыр біздің жалпы көпшілікке біліне бермейтін, бірақ сондай нелер бар да. Яғни олар дегеніміз блогерлік сфера деп жатыр қазір кезде. И біздің дәл қазір бара-бара интернет-маркетинг осы жаңа пиармен уже байланысып жатыр да. Яғни біздің жұмыс жасайтынымыз осындай фотолар түсіреміз, видеолар түсіреміз. Әлбетте, бұл сол кәсіп бағытына болады. Айталық, бір люстра сататын магазин, немесе кілем сататын магазин. Біз ол жердегі барлық кілемдерді адамдарға ыңғайлы болу үшін Инстаграмда біз көрсетіп қоямыз. Барлық сол жерде суреттерін түсіреміз, ол жайлы ақпарат береміз. Енді қараңыз, бірінші фотоға түсіреді. Ол өзі арнайы дайындалған, сондай жаңағыдай. Мысалға, бізде байқайсыз ба, оңтүстікте жалпы Қазақстанда көбінесе мықты фотографтар аз негізінде. Олардың көбісі той бағытына кетіп қалған, ал жарнамалық бағытта енді қалыптасып жатыр. Бізде жарнамалық бағытта түсіре алатын жаңағы өзіміздің командада видеогрупп бар, өзіміздің командада фотогрупп бар, және соларды өңдей алатын монтажер бар, одан кейін дизайнер бар. Яғни осыларды жасай алады. Бірақ жарнама бағытында жаңағыдай адамдарға әсер ететін, мысалға брендинг деген нәрсе бар. Ол кісі, мысалға, байқайсыз ба, қаламызда Global Coffee деген не бар, иә, кофелер. Байқайсыз ба, интерьерінің барлығы қара, иә, бүкіл нәрсе. Өйткені логотипі сонымен түстес та, ақ қара. Барлық жерде ол нәрсені білдіреді. Мақсатты түрде солай жасалады. Ал жаңағы дизайнер оның барлығы сол түстердің барлығын жасайды. Бұны енді нейромаркетингте уже ары қарай ішке қарай кіргізіп жіберуге болады да. Жалпы интермаркетинг біз не істейтінімізге байланысты. Одан кейін текст жазатын адам бар. Сататын текст кәдімгідей. Бұл дегеніміз не? Бұны копирайтер айтады қазіргі кезде. Енді айта кетейік, бағанағы мысалға фото видео түсірді, енді ол өнімді сату керек. Мысалға түркиялық кілем бар, иә, оның жалпы характеристикасын, яғни сипаттамасын өте жақсы деңгейде біліп, соны адамдарға өткізу керек. Ол сондай текст жазалу керек. Яғни журналистикаға кішкене ұқсас. Яғни бұл интернет-маркетолог, яғни маркетинг дегеніміз пиар менеджердің алмасқан түрі деп қоя ма? Бұған дейін бізде пиар менеджер, мен білуімше, осы бір жұмыстар атқарды, иә, телеарнада болсын, там компанияларда. Бұл енді бұл жердің бір бағыты әлеуметтік желінің ішінде болады. Бір бағыты. Сіздікі осы бағыт бойынша. Пиар негізі үлкен, жалпы ауқымды түрде алады негізі. Яғни бұл мамандық белгілі компанияның ұтымды тұстарын халыққа көрсету. Және әсер ету қандай да бір, иә? Әсер ету, бұл бір бөлігі, бұл жаңағы бренд қалыптастыру. Екінші бөлігі сатылымды арттыру. Яғни саудасын жоғары дәрежеге көтеру интернет арқылы. Бұл келетін сияқты ғой. Иә, вот SMM осының ішінде ғой. Бірақ SMM-де бұл жерде жаңа негізі SMM-нің social media маркетинг дейді ғой, әлеуметтік желі маркетинг. Просто біз бұл жерде қазір бара-бара біз бұны ауқымды түрде алып жатырмыз да. Мысалы, видеогрупп негізі бұл бөлек сала. Бірақ біз осы форматқа қосамыз оны. Фотография негізі бөлек сала. Бірақ осы форматқа қосамыз. Барлығын бір кеңесі негізінде көбіне салған кезде. А SMM негізі жалпы біздің дәл қазіргі кезде SMM бұл бүкіл әлеуметтік желіге жауап береді. Бірақ жалпы Қазақстанда Facebook пен Instagram ғана кішкене берді. Мысалы VK болды алдында, иә, оларда да міндетті түрде қолданады. Бірақ жалпы қалы ол нәрсені қолданбағаннан кейін біз осы бағытқа әрекет етеміз. Мен ойымша Instagram медиа маркетинг десе де болады негізі. Өйткені көп жұмыстар Instagram, иә, көп жұмыстар Instagram-да жасалады. Әлбетте Facebook-ты қолданамыз белгілі бір жаңағы керек жерлерінде. А көбіне негізі аудиторияға әсер ету үшін біз Instagram-мен жұмыс жасаймыз. Неге сіз ойламайсыз ба, мысалы өзіңіз білесіз, уақытыңыз бар жатыр, уақыт өткен сайын қандай да бір жаңа дүниені ойластырып шығарып жатыр, иә, тикток шығып жатыр.
ТикТок енді кірді. Тіпті кейде сол Инстаграмда басты осы білетін тұстары бар, иә? Сол бойынша біз мысалы қазақстандық әншілер бар, жаңағы ТикТок арқылы әлемге танылыватқан әндері арқылы бар, иә, билер арқылы деген сияқты. Мүмкін бұл Инстаграмды қатты бір не қылмай орынды басып кетуі мүмкін ба деген. Қазірге дейін Инстаграм болды. Бұдан кейін енді ТикТок шығуы мүмкін алдыға қарай. Әлбетте ол жақтыра жарнама пайда болды. Тіптен жарнама пайда болып қойған шығар ол жақта. Біз енді именно осы Инстаграмға көп ден қойғаннан кейін және біздегі қазір, мысалы қараңызда, аудиторияға байланысты ТикТокқа кімдер отырады? ТикТокта жастар көбіне. Көбіне жастар оны мектеп жасындағы оқушылар отырады көбіне. Ал біздегі мысалы жаңағы люстра, иә, немесе тұрмыстық қажеттілік заттардың барын тұтынатын кімдер? Оны 25 жастан адамдар. Олардың көбісі Инстаграмға отырады. Яғни ТикТокта емес. Сондықтан аудиторияны таңдай білуде де ол жерде үлкен рөл атқарады негізі. Түсінікті. Енді қараңыз, интернет-маркетологтың табысы қанша деген сауал туындайды. Табыс белгілі бір негізі тұрақты табыс жоқ. Бұл Қазақстан бойынша. Әркім өзінің қоятын бағасын біліміне қарай, тәжірибесіне қарай қоя береді негізінде жалпы. Өйткені мен көп араласасың сол сфералармен. Қанша қойып жатсың деп сұрайтын болсаң, немесе қанша жасап жатсың, әркім өзінің бағасын қояды. Менің ойымша, мысалға, белгілі бір марафондарда үйреніп алған адамдардың өзі белгілі бір бағасы бар, тәжірибесі қалыптасқан, кейстері көп, жаңағы портфолиосы көп, маркетолог, интермаркетологтардың өзінің бағасы бар, сол сияқты кете береді. Той ел, әншілер сияқты дейсіз ғой, иә? Әркім өзінің каналы әртүрлі ғой, менің ойымша. Мысалға, ойлаймын, Қазақстанда негізі жалпы айына интермаркетингтен 500-ден жоғары табуға болады негізі. Мәселе мында бір қиял қуып кетпеу керек та, бізде ана жарнамалар көп қой, осындай миллион теңге табасың. Жоқ, бұнда өз кәдімгі еңбегі бар, кәдімгі жұмыс сияқты да бұл да. Егер жасай алатын болсаң, қолыңнан келсе, журналистикадан да табуға болады. Жасай алатын болсаң, қойшы болып мысалы алдына шықты ғой. 500 мың теңгеге дейін, иә? Жоқ, жасауға болады ғой. Сол секілді да, бұл сферада да сондай да. Бұл просто жаңа мамандық болғаннан кейін, бұл табысы көп, иә, табысы көп. Бірақ сен белгілі бір дәрежеде нәтиже көрсете алуың керексің. Негізі кез келген нәтиже көрсетсең, жоғары ақша табуға мүмкіндік бар деп ойлаймын. Түсінікті. Енді қараңызшы, менің интернет-маркетолог болғым келді, ақша тапқым келді. Неден бастайын? Қалай клиент табуға болады? Да, сұрақ. Қалай клиент табуға болады? Мысалға, мен сізге өзім кесіп айтайын. Мен әлі күнге дейін үлкен бір сфераға маркетолог деп өзімді жариялаған емеспін. Енді жасасақ қайда? Жұмыс атқарып жүрсіз, ой ма? Біз, иә, сарапайын ара дейді ғой, адамдарға кетіп қалған негізі көбінесе. Сен егер мысалға бір салада нәтиже көрсеттің ба, міндетті түрде саған екінші жоба дайын тұрады. Одан көрсеттің ба, ол үшінші жоба дайын тұрады. Жаңағы магнит тартады ғой, сол сияқты кәсіпкер тартады. Мысалы мен бір кәсіпкермен жұмыс жасаймын ба, міндетті түрде артында екі үш кәсіпкер тұрады. Осылай келе жатырмыз. Үлгере алмаймыз біз. Өзімізді жарнамалап үлгере алмаймыз да. Екінші, үшінші кәсіпкер тұрады. Мысалға бір кісінің енді кәсіпкер кісі болса, міндетті түрде достары болады. Біз қазір солай келе жатырмыз да. Енді бұл жаңа дүние, ал ең алғашқы кезде өзіңнің бір кішкене бір нәтиже көрсетуің үшін белгілі бір қалай айтсам болады, осындай бір тәжірибе алмасу үшін осындай бір маркетинг командада жұмыс жасау керек негізі бастапқы кезде. Сәл пәл болса да кішкене тәжірибе алмасасың. Өйткені дәл қазіргі кезде конкуренция өте көп болып барады. И жалпы халықтың осы интермаркетингтегі сауаттылық деңгейі жоғарылады. Бұрынғыдай анау мынау адамдар ала бермейді қазір кәсіпкерлер. Оны тексереді, көреді, кейсің бар ма, портфолиоң бар ма деген сияқты нәрсе. Оның үстіне қазіргі кезде ана жаңағыдай адамдық принциптерге сай келмейтін алаяқтар да пайда болып жатыр, да? Көп қой, мысалға мен саған осыны жасап беремін дейді. Бұл енді интернет болғаннан кейін көбінесе ақшалар онлайн жүреді, жаңағыдай адамдар сенім қалыптастыру үшін сен кішкене бір маркетинг агентствода немесе бір компанияда жұмыс жасауың керек. Бұл бірінші жағдай. Екінші жағдай, сен табуың керексің, яғни бір өзің жеке, мен ешқаққа бармай, тек қана өзіме табу керек дейтін болса, онда бір компаниялардың, енді ол өзінде кішкене сауаты бар, иә, мысалы біледі, үйренген адам, демек Инстаграм парақшаларын көріп отырып, менде осындай ұсыныс бар сізге, ана былай жасап көрейікші, бастапқыда тегін жасап көрсет. Өзіңнің экспорт дегенді кішкене көрген адамға ары қарай ілестіріп алып кете алады міндетті түрде. Мүмкін бір сенімділік қалыптастыру үшін өзінен бастау керек шығар, иә, өзінің жаңағыдай айналасында жеке парақшасында дей қарапайым ғана, иә, немесе бір өмір салтында. Ол енді жеке парақша, әлбетте, иә, міндет. Просто мен бұл жерде жалпы айтпай тұрғаным, мысалға
менде командалардың көбісі өздері мысалы жеке парақшаларын дамытпай өздері келді да, қазіргі кезде жақсы тауып жүр деген сияқты нәрсе. Кейбір кезде кейбір кісілер қысылады парақшаларын дамытуға, иә, әртүрлі білмеймін енді өзін көрсеткісі келмейді деген сияқты нәрсе. Бұл жалпы айтып отқан сияқты. Бірақ өзінің жаңағы жұмысын жақсы істеу керек. Ал негізінен міндетті түрде өзінің жеке парақшасы арқылы дамитын болса, онда ол кісіге басқаларға қарағанда сенім жоғарырақ болады. Менің ойымша дәл қазіргі кездегі біздің онлайн паспортымыз бұл Инстаграм. Сен Инстаграмға кіріп, оның немен айналысатынын, оның сторисіне жалпы бір күндік сторисін көріп, бір адам танисың ғой негізі, жалпы қалай болады. Мысалға бұрын айтушы еді ғой, бір адам танитын болсаң оның қасында үш күн жүру керек деген сияқты. Қазір бір күн сторисін қарап шықшы, болды соның немен айналысатын. Терминдер шығып жатыр дейсіз ғой, қазіргі жағдайға байланысты. Бір күн сторисін қарап шықсаң, бір адамды білуге болады негізі. Оның жазбаларынан көруге болады. Жайдан интернет маркетинг, маркетолог деп айта берейінші, соның негізгі құралы не? Жалпы ода қандай қасиеттер болу керек? Осы салада жұмыс істеу үшін нені білу керек, нені игеру керек? Қараңыз. Егер бір мақсат қойып, мен осы интернет маркетингте күші жоғары дәрежеде жасаймын дейтін болса, онда міндетті түрде адамдармен байланысу өнері мықты болу керек. Сөйлей алу, тіл табысуы. Өйткені қараңызда, фотография негізі бір сала. Видеограф бұл бір сала, копирайтер тағы бір сала. Бұлардың барлығын басын қосып, оларға сен сөйлесе алуың мүмкінсің. Мысалға сен жеке жұмыс жасаған күннің өзінде саған фотограф керек болады. Сен бір компаниямен жеке жұмыс жасай аласың да, бірақ сен тіл табысып алатын болсаң, мүмкін оның сен кішкене ақшасын түсіруі мүмкінсің деген сияқты нәрсе. Өйткені қазір сапалы фотографтар, видеографтар жоғары ақша алады да, бір сағатының өзі қанша ақша тұрады. Бұл бірінші қасиет деп ойлаймын. Жалпы негізі кез келген істе осы маңызды рөл атқарады. Яғни адамдармен байланысу. Бұны негізі қазіргі кезде нетворкинг дейді ғой. Бұл дамып келе жатқан, былайша айтқан кезде адамдармен қарым қатынас жасау өнері десе болатын шығар. Екіншісі ораторлық. Мақұл, енді күшті бір ораторлыққа бармай ақ қояйықшы, бірақ өз ойыңды тиянақты жеткізе алу, иә, немесе өзіңнің жасаған кейстерін әдемі көрсете алу, бұл да рөл атқарады. Өйткені байқайсыз ба, адамдардың барлығы қазір стильге мән береді, иә, сымбаттылыққа, бір күшті интерьер әдемі жерде сөйлеуге, сол жерде кездесуге, немесе кафелердің бір әдемі бір жерлерінде ерекше соған мән береді. Сонда адамдар талғамы өсіп бара жатыр да. И сен талғамды адам болатын болсаң, онда бұл да саған сол интермаркетингте бір бонус ретінде қосылатыны кәдімгідей 100% сенемін, өйткені біз бұл нәрселердің көбісін қолданып көрдік. Баста сұхбат басында кейс деп біріншіден айттыңыз, иә, түсіндіріп болсын айтайықшы, кейске не кіреді? Кейс дегенімізде жалпы кейс бұл сенің жасаған жұмысыңның несі ғой, былайша айтқан кезде жалпы шығармашылық, креативтілік, бір жұмыстың бағыт бағдары. Мысалға маған бір кәсіпкер келеді, осы уақытқа не жасадың дейді, қандай нәрсе, мен көрсетемін, міне мынау Клем Плазаның кейсі, сәтті кейс деп айтады ғой былайша айтқан кезде. Міне бізге дейін осындай табыс болып еді, біздеген осындай табыс болды. Дәйектер келтіресіз ғой, иә, кәдімгі фактпен келтіресің да, осындай болды деген сияқты. И осыны жалпы ұғымда кейс деп қарастырсақ болады. Жарайды, мен мысалға бір кәсіпорынның басшысы болайын, маған интернет-маркет болып керек, менің бизнесім кішкене тұрады. Мен қалай таңдаймын? Мен жеке парақшасын көрдім, бәрі керемет, әдемі. Ол бір өзі істемеуі мүмкін ғой, командасын әдемілеп әзірлеп қойды. Өзі біреуге жаңағыдай жалдап парақшасына беріп қоюы мүмкін. Неге мән беруім керек? Ең алдымен ол жасаған кісілердің портфолиосын бір қарап өткен жөн негізінде. Бағана айтып отырсыз ғой, сіз жеке парақша, жеке парақша қазіргі кезде алдамшы болып кетті ма, бірнәрсе болып кетті, білмейсің қазір ба. Сәтті кейстерін көре білу керек. Ең алдымен негізі мен айтар едім, YouTube-қа кіріп базовый бірінші маркетинг жайлы бір білім қалыптастырып алсаңыз оңай болады негізі. Қазір тегін ақпараттар көп та. Мысалы маркетинг деген не, Инстаграм деген не, не үшін қолданады, не үшін жарнама жасалады, не үшін менің кәсібімдегі конкуренциялар осы нәрсені қолдану арқылы жоғары жетістікке жетіп жатыр, иә. Өзіне сұрақ қоятын болса интернетте көп. Осы сұрақтарды біліп алып жаңағы интермаркетологқа сұрақтар қоятын болса, ол енді сәтті әдемі жауап бере алатын болса, онда ол кісіні таңдауға болады негізі. Көп адам осы жерде қателеседі ғой, мәселен интермаркетинг дейді да, беріп қояды анаған, и сосын жүреді, жұмысым жүрмей жатыр деген сияқты нәрсе, басқа нәрселер. Мен қазір енді көріп жатырмын ғой, бізде автозапчасты магазин бар да, әсіресе айтамыз ғой, инстаграмда көбінесе әйелдер отырады деген нәрсе сияқты. И сол кісінде тыным жоқ та инстаграм арқылы, тыным жоқ. Осы Шымкент қаласында көрсеңіздер болады, Абукар деген лада бөлшектерін сатады да, ваздың бөлшектерін жоғары деңгейде сатады кәдімгідей, кейде 10-15 миллионға дейін айналдырады. Бір парақша ойлаңыз сондағысы. Кондитерлер бар, мысалға маған келетін болса, мен кез келген бір кейстерді жақсы көрсетіп бере аламын. Міне
Но мы сказали кондитерлер. Айталық бір не шықты, бізде жаңалық шықты. Атамекен кәсіпкерлер палатасына бір аға айтып берді маған. Ладушки мен модельенді дейді да, үйде отырып торт істейтін кісілер саудасына қатты сірткен екен да. Байқайсыз ба, қазір үйде отырып Инстаграм арқылы тапсыра салады да, торттар бер жері арқылы. Сол кісілердің өсу деңгейі модельмен біздің қаладағы ладушкиге қатты әсер еткен. Жоқ, саудасына қатты әсер еткен. Сатылымына қатты әсер еткен да. Оның өзі Инстаграммен егер сенімді қалыптасатын болса, үйде отырып ол нәрсені күшті жұмсай алатын көрсетеді. Жекелеген адамдардан ем саны, иә? Мысалы, менде бар ондай таныстар. Өте көп. Оны да көрсетіп бере аламын. Міне, жеке үйде отыр, ешқандай студиясы жоқ. Басқа жоқ. Үйде отыр, бір әсер пеш, бір пеш алып, сол нәрсені жасау. Ол негізі шын, үйде отырып жұмыс істей алу деген жақсы, ол өте шын да. Бірақ бізде ана кейде үйде отырып жұмыс істеу деген мүлде жұмыс істеймін деп түсінеміз ба, кейде ол солай қалыптастырып қалғанбыз да. Негізі үйде отырып жұмыс жасайсың, бірақ сен ешқашан шықпайсың, басқа нәрсе болмайды деген сияқты. Бірақ онда міндетті түрде күнделікті жаңағыдай белгілі бір уақытты бөліп, жаңағыдай маңыздылығын түсініп кірісу керек. Немқұрайлы қарасаң, одан жақсы нәтиже шықпайды ешқашан да. Түсінікті, жаңа сізді айтып қалдыңыз. Негізі бұл дәлелденген мәселе ғой, иә. Жетіскіретін кезде ол белгілі бір салада ғана емес, барлық салада жетуге болады. Бірақ өзіңе байланысты, мысалға жаңағыдай Кембриджде оқысаң, саған бүкіл жетістікті ептігіп береді деген не жоқ қой ешқандай, иә. Грант дейміз ғой, иә, кепіл жоқ ешқандай, иә. Ол мысалы Алматыда да Қазақстанда бір қарапайым орта деңгейлі оқу орнында оқып жетістікке жеткен адамдар өте көп, иә. Сонда да неден бастаған дұрыс? Қайсысы қолға жетістікке жетуде? Мен жетістікке жеттім деп айтпаймын, мүлде айта алмаймын. Біріншіден жоқтықтан осы нәрсені ажыратайық. Екіншіден бұл жетістікке жетудің бір схемасын айтып бере алмаймын қазір. Түсініп тұрсыз ба? Есепті сіз өзіңіз көбінесе кітап оқуды ұсынасыз. Кітап оқу жайында жазбаларыңыз бар, ойларыңыз бар. Бұл жерде осы кітап оқуға деген сияқты пікірлеріңіздің де бар екенін мысалы, иә. Қалай айтсам болады, негізі бізде білесіз ба, кішкене көп ойланамын да жалпы осы сферада ше, не үшін жетістік, жеңіс дейді, я болмаса белгілі бір біреу бай біреу кедей деген сияқты. Енді әркім өзіне жауап береді ғой. Сонда сіздер айтады ғой, мысалы Билл Гейтс немесе Стив Джобс, олар оқымаған, иә, университет оқымаған, демек бізде болатын шығар ондай оқымау деген нәрсе сияқты болады. Соның барлығының жауабы да бір қарап отырмын, көп адамдар сондай бір тастап кеткен да, оқуларын тастап кеткен. Не үшін олар тастап кеткен? Өзі жақтап алатын сияқты ма? Бірақ сонда олардың, бірақ солардың өмір баянына қарайтын болсаңыз, немесе олардың бір сұхбаттарын қарайтын болсаңыз, міндетті түрде білім алуға талпындырады да. Онда парадокс қой, өздері тастап кетсе, оны неге олар білім алуға талпындырады деген сияқты сұрақ па? Кейіннен қарап солардың барлығын көріп отырсам, олар өзінің саласында оқиды екен да, кітап жалпы мағлұмат алмайды. Яғни университет жалпы береді, немесе мектеп жалпы қалыптастырады, оның ішінде математика, қазақ тілі, физика деген сияқты. Неге белгілі бір бағытқа арналған мектептер жақсы нәтиже көрсетеді? Мәселен қазақ түрік мектебінің, иә, гуманитарлық бағыт немесе басқа бір бағыттар бар, неге жалпы мектеп оған жете алмайды? Өйткені біз жалпы білімді алуға құмармыз да. Сондықтан именно осы білім алған кезде де өзімнің жеке пікірім, өзіңнің салаңа байланысты ғана кітаптарды оқып, өзің салаңа байланысты ғана бір дүниелер алатын болсаң, жақсы нәтижеге жетуге болады негізі. Осы сіз командаңызды жаңа айттыңыз, командаңызды SMM-ші копирайт жаңағыдай видеолог деген мамандарыңыз бар ма? Сонда бақытыңыз бірігіп жаңа нелер? Қазір бізде видеогрупп бар, фотогрупп, дизайнер, копирайтер қазақ тілінде және орыс тілінде. Видеоңызды түсіріп монтаждап дайындайды ма? Ал жаңағы посттардың нелерінше суреттерін видеоңызды дайындайды ма? Фотограф өзі дайындап береді ғой жалпы. Біз енді қазір дамып жатқан сайын дизайнерге беріледі ғой негізі. Обложкалар, иә, графикалық дизайнер бар ғой. Логотиптен бастап, мысалға біз бір компания алған кезде, иә, барынша мен оны талқылаймыз да жалпы. Интернет әлеміне кірген, мысалға бізде Шымкентте көп компанияларда
логотиптер нашар, логотип жоқ десе де болады жалпы. Соны баған айтамыз, дизайнер оны реттейді, жасауымыз мүмкін да. Барлығын енді ақшалардың ақшаларына байланысты бөлеміз ғой. Қарастырамыз. Қанша қатын, мысалы, бір нені жаңа несі жүргізу үшін? Қандай сомаға? 150-ден бастаймыз біз. Бір компанияға, бір айлық. Тек сіз үшін неге барлық мүмкіндік болады? Енді бұл жерде, мысалы, Шымкентте арзан 150. Кейбір проекттерді мысалы 200-ге аламыз. Әртүрлі, мысалы, 150-ден бастаймыз. Иә, оның ауқымдылығына байланысты. Бірақ көп адам түсінбейді негізі. Енді келатыр, бірақ көп адам жоғары деңгейде түсіне алмайды. Енді қазір білесіз. Мектеп бітірушілер сабақтың барлығын бітірді, ұлттық тестілеуді тапсырды. Мамандық таңдау мәселесі өте қиын, өзіңіз білесіз. Өзіңіз басыңызда үлкен шығар, білмеймін. Мен басымнан өтті енді. Айтады ғой, негізі ең сәтті ол жаңағыдай таңдау, ол жаңағыдай мамандық таңдау деп айтады, иә. Осы ретте қандай кеңес берер едіңіз? Кейбіріміз мысалға бізде мамандық таңдаудың да мәселеге мән береміз. Бірінші, табысы көп деп ойлаймыз, иә. Екінші, әкешеміздің қалауымен, үшінші, грант қай салаға жаңағыдай берілді, соған таңдаймыз, таңдау жасаймыз. Ал сіздің ойыңызша осы ретте қандай бір айтарыңыз бар? Карантин адамзат өмірінде көп нәрсені өзгертті десем қателеспейтін шығармын. Жалпы жаңа мамандықтардың шығуына және жаңа бір бағыттардың ашылуына әсер етті. Осы ретте егер дәл қазіргі кездегі жас түлек белгілі бір мамандық таңдай алмайтын болатын болса, иә, немесе белгілі бір салаға қызықпайтын адамдар болуы мүмкін да, мен оларға кеңес беретін едім. Қарапайым ғана Google-ды ашып, жаңа мамандықтар тізімін көру керек негізі көбінесе. Маркетолог соның ішінде 5-ші орында или 3-ші орында қателеспесем, жаңа мамандықтар жөнінде осылар кетеді. Сондықтан тағы да егер мысалға сілтеп кете салайын, бізде қазақша өте бір жақсы түсіндірген нелер бар. Мамандыққа байланысты YouTube каналда да. Сабақтар. Бір ретте байқап қалдым, жоқ сабақтар емес, осындай бір қоғамдық лекциялар жөнінде өткізген да. Сол кісілердің көріп аналитика жасау міндеті деп ойлаймын. Енді егер патриотизмге қарай кішкене кететін болса, онда елімізге қазіргі кезде біз ауыл шаруашылық мамандықтары қатты қажет негізінде. Құрылысшылар. Иә, мысалы білесіз бе, құрылысшылар. Кеше біз Байтун деген проект алдық, архитектуралық проекттер. Сонымен барамызда біздің бірінші сұрағымыз ол кісіге айтамыз да, ана күшті бір компанияда іші Шымкент қаласында не үшін әдемі бір ғимарат жоқ деп айтамыз ғой. Сөйтіп айтады, сосын не кінәлі болған кім? Айтады да, біз жасап бере аламыз дейді. Сосын олардың бір объектілерін көрдік. Тамаша үйлер, да, тамаша құрылыс ғимараттары, оны салатын құрылысшылар жоқ дейді. Біз әдемі дайындап берсек, олар мың рет өзгертеді дейді. Біз осы уақытқа айтып қанша ұсынғанбыз дейді да, мысалға бес саусақты ғимараттар бар дейді да Шымкент қаласында, бірақ соның барлығы төрт бұрышты болып салынады дейді да, біз ұсынамыз дейді. Бірақ ол нәрсені жүзеге асыратын адам жоқ, ойлаңызшы. Яғни көбіміз мынау бір әнші емес, негізі дұрыс қой, соңғы кезде көп талқыланып отыр ғой, жалпы той жоғына ше, мен де қосыламын ол нәрсеге. Ғылымға көңіл бөлейік, иә, мықты педагог болуға көңіл бөлейік. Мәселен, да, мен педагог мамандығын бітірдім. Иә, дұрыс қой, енді кішкене айлық аз болуы мүмкін, басқа болуы мүмкін, бірақ сен жоғары дәрежеде егер жаңағы инстаграмды қолданатын болсаң, мысалы математика, иә, сен қосымша табыс табуға мүмкіндігің бар. Сен жасап, үйрен, бір салада кішкене қызмет ет, одан кейін ары қарай кетеміз деген сияқты. Бізде ана көбінесе жетістікке кішкене қызығамыз да, бірақ оның артындағы, иә, соған тез құлаш табуға дейсіз ғой. Тұрақты түрде жасаса, міндетті түрде, мен мақұл жетістікке жетпеген шығармын, бірақ мен бір нәрсе білемін да, тұрақты түрде жасасаң кез келген нәрсені жоғары дәрежеде, айттық қой бағана қойшының әңгімесін, сол ғой негізінен. Түсінікті. Олай болса, Қазылбек бізге бүгін келіп пайдаланатын бөліскеніңізге рахмет. Біз тамашалаған көрермендер өзіне қандай да бір пайдалы ақпаратты ала алды деген ойдамыз. Сәттілік тілеймін және қолға алған жобаларды жүзеге асыру тілектеспіз. Рахмет. Құрметті көрермен, сұхбатымыз аяқталғанда қалыңыз және таныстыра кетейін. Бүгін бізде қонақта болған Қазылбек Әбдіманап, интернет маркетолог. Алдында қаласыз.